Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Эфирде әлеумет қоғамдық саяси хабары. Бүгінгі хабарымызда коронавирус пандемиясына байланысты елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен құрылған Біргеміз қоғамдық қорынан халықтың әлеуметтік әлсіз санатына жататын жандарға 50 мың теңгеден берілетін көмек жайында сөз қозғайтын боламыз. Сонымен қатар Нұр Отан партиясының алдағы праймеризге дайындығы, яғни партия ішіндегі ең белсенді мамандарды іріктеу туралы әңгіме өрбітетін боламыз. Студиямызға Нұр Отан партиясының Ақмола облыстық филиалы төрағасының орынбасары Азамат Біржанов келіп отыр. Қош келдіңіз. Саламатсыз ба? Азамат Дулатұлы, Біргеміз қорынан бірнеше рет азаматтарға 50 мың теңгеден қаржылай көмек көрсетілді. Қанша ақмолалық осы көмекке көмекті алды? Енді ең басты дұрыс айтып өттіңіз, елбасының өзінің бастамасымен қоғамдық қор құрылған болатын Біргеміз. Енді бұған көп көлемде дегенде Ақжарқын меценаттардан 28 миллиардтай жуық қаражат жинақталған болатын. Енді Ақмола облысына осы 28 миллиардтың ішінен 1 миллиардтан астамы Ақмола облысына бөлінген болатын, 17 облыстық қалалар деңгейлерінен. Енді әрине қоғамдық қор құрылғандықтан өзінің талаптары болды. Бұл талаптар бойынша мына Ақмола облысына жаңада басқа да облыстарға өзінің бір 7 санаттағы азаматтарды қамту үшін 21.175 осындай мұқтаж азаматтарымызға көмек тиесілі болатын. 4 толқын арқылы жүргізілген болатын, транш дейміз оны біз. Енді әрине санаттарды атап кететін болсақ, енді 7 санат талап ретінде бізге қойылған. Енді өзіміздің облысымызда да Біргеміз Ақмола атты фонд құрылған, сол фонд арқылы жаңағы оның төрағасы Дүйсенов Қайсай Жасқайратұлы, міне осы фонд арқылы 21 мың адамға қаражат жұмсалды. Енді санаттарға келетін болсақ, бірінші санат бұл әрине мұқтаж отбасылар. Енді өздеріңізге белгілі мемлекеттік орган бар, жаңадағы өзінің тізімін жасайды. Бұл тізімде әрине мұқтаж отбасылар бізде әлеуметтік атаулы әлеуметтік есептік көмек алады. Міне осы азаматтар, яғни 2 мыңға жуық астам азаматтарымыз бірінші санатта, екінші санат әрине бұл 7 санат айтып отырмын, жаңа екінші санат бұл әрине жетім жесір балалардың, жаңа олар бізде 7 мыңнан артық азаматымыз бар. Оған қоса тағы да бір санатымыз бұл ең төменгі мөлшерлі зейнетақы алатын зейнеткерлер. Енді біздің мемлекеттік органдардың бекіткен төменгі зейнетақының мөлшері 40 мыңнан аспайды, 42 мыңнан аспайды. Сондықтан да міне 40 мыңнан төмен алатын зейнеткерлердің барлығы да қамтылған, 100% барлығы да қамтылған осы 50 мың көмегімен, Біргеміз фондының көмегімен. Енді тағы да бір санат бұл әрине мүгедек бірінші санаттағы, яғни бірінші группа дейді, бірінші санаттағы мүмкіндіктері шектеулі азаматтарымыз, міне соларға да арналған. Содан соң мүмкіндігі шектеулі балаларды тәрбиелеп отырған отбасы, тағы бірді санат. Оған қоса Ұлы Отан соғысының ардагерлері, жаңада олармен теңестірілгендер. Енді теңестірілгендер қатарында біз ауған соғысының азаматтарын айтамыз. Оған қоса мына Чернобыль атом электростанцияның зардаптарын шегудің зардаптарын кейін қайтару үшін көз күш жұмсаған, атсалысқан азаматтарды айтамыз. Міне осы азаматтарға да бөлінген болатын. Жаңада қала бойынша тыл еңбеккерлері бар. Бірақ медальмен марапатталған тыл еңбеккерлерінің арасында 50 мың теңге көмек көрсетілген болатын. Жаңағы 4 толқынды айтып өттік. Бірінші, екінші толқын бұл әрине жаңағы республикалық қоғамдық қордың өзінің қамқоршылық кеңесі бар. Сол қамқоршылық кеңесі бірінші, екінші толқынды Көкшетау қаласына жұмсаған болатын. 8 мыңға жуық азаматымыз. Оған қоса енді үшінші толқын бұл 9220 адам, бұл 13 аудандарымыз. Көбінесе мына Нұрсұлтан қаласының қасында, жаңа Көкшетау қаласындағы қасындағы аудандар. Енді бұл аудандар карантин мен пандемиядан көп зардап шекті деген оймен жасалған дүние. Ал енді 4-ші толқын бұл 5 ауданды қамтыған болатын, 3950 азамат. Сонымен қатар міне осы 21 мың азаматқа төленген болатын. 50 мыңға қаражатымыз. Енді тағы айтып кететін жағдай, бұнда көбінесе бізге қазір қоғамдық бөлмеге көп өтініштер келіп түсіп жатыр. Неге бұл отбасы алған жоқ, неге бұл отбасы алған жоқ деп. Әрине сұрақтар өте барлығы да өзекті, барлығы да дұрыс. Бірақ біз тізімдер қалыптастырғанда ең басты мемлекеттік орган бар. Жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар дамыту деген мемлекеттік орган бар. Бұл органның ішінде бұл барлық 7 санаттың тізімдері бар. Сондықтан да біз мемлекеттік құзырлы органнан тізімдер өзіміз қамтыған жоқпыз Нұр Отан партиясы ретінде. Біз мемлекеттік органға жүктеніп, жаңадағы сол мемлекеттік органнан тізімдерді алып, сол тізімдер бойынша жұмыс жасадық. Яғни әр траншта тізім қайтадан тізім жаңартылып отырды ғой, басқа? Дұрыс. Яғни бұл 50 мың теңге көмек, бұл бірыңғай көмек. Яғни бір рет берілетін көмек отбасыға. Әр тізім, әрдайым әр түрлі азаматтар. Көбінесе аудан бойынша бөлдік біз енді.
Азамат Дулатұлы, қазірде COVID-19 дерті біздің өңірімізде де өршіп тұр. Карантин шаралары да соған орай күшейтілді. Осындай жағдайда халыққа тағы да көмектер көрсетіле ме? Қордан тағы қосымша ақша бөлу қарастырыла ма? Қоғамдық қордың қамқоршылық кеңесі бар. Содан өзімізді күтіп отырмыз Ақмола облысы ретінде. Бірақ соның өзінде де 28 миллиард ақша жұмсалған, барлығы да жұмсалды. Енді егер де қамқоршылық кеңес тағы да бір қаражат жинап жаңадағы шешім қабылдайтын болса, әрине біз одан әрі жұмысымызды жалғастыруға дайынбыз. Жалпы осы карантин кезінде біздің жалпы республика бойынша да біздің өңірімізде де волонтерлар жұмылып, мұқтаж жандарға, отбасыларға үлкен көмек көрсетілді, яғни азық-түлік корзиналарын таратты. Бұл игі іске Нұр Отан партиясы да атсалысып қосылды. Яғни қанша отбасыға көмек көрсетілді? Бізде біз біргеміз елбасының науқаны, өзінің бастамасы арқылы жасалған науқаны, енді біз біргеміз науқанына біз атсалыстық дегенде көбінесе біз арқылы жұмыс жасалған, өйткені енді біздің төрағамыз Нұр Отан партиясы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев, ол біздің ресурстарды жаңа қолданып, осы жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, волонтерлер, белсенді азаматтар, енді белсенді азаматтарсыз бұл жұмыс өте қиын болушы еді. Көбінесе меценаттар, жаңадағы біздің Ақмола облысының меценаттары барлығы да 183 миллионға жуық ақша қолмақтап жинап, осы себеттерге, азық-түлік себеттеріне, бұл себеттердің ішінде жаңадағы бірінші кезекте қажетті заттар болатын, тауарлар болатын. Міне соны көбінесе ақшамен емес, осы тауарлардың өзімен әкеліп тастап, жаңадағы біз ол белсенділер арқылы, волонтерлар дейміз, белсенділер арқылы жинақтап, жаңадағы азаматтарға таратқан болатынбыз. Енді сұрағыңызға келетін болсақ, бізде Ақмола облысы бойынша 12,5 мың азамат осы себеттерді алған болатын. Ол Ақмола облысы бойынша, яғни Көкшетау қаласы, Степногорск қаласы, соның жаңада 17 ауданымызда. Ең көбі әрине Көкшетау қаласы мен Целиноград ауданы. Өйткені ең көп мұқтаж азаматтар, егер де салыстырмалы түрде мемлекеттік тізімдерді қарайтын болсақ, онда әрине ең көп мұқтаж азаматтар Көкшетау қаласы, жаңағы Целиноград аудандарында. Сондықтан да сол себептер де сол жерде көп жасалған болатын. 183 миллион жуық ақша, енді бұған айтып кететін болсақ, енді белсенділердің де өздерінің денсаулығына қауіп төне тұра осы жұмысты атқарғандарына мың алғыс. Көбі олардың жастар, оның ішінде үлкен азаматтарымыз да бар, көбінесе жасты азаматтарымыз да бар. Оның барлығын қызметін атқарды, жасады. Осы жуырда біздің Ақмола облысының төрағасы Нұр Отан партиясының Ермек Боранбайұлы Маржықпаев елбасының алғысымен марапаттады 19 жас азаматты. Оған қоса сол белсенділерді жұмылдыра жұмыс жасаған Бүкеш Гүлназ деген өзіміз жастар қанатының мүшесі халық алғысы атты медальмен марапатталған болатын. Бұл жастарға деген, бұл белсенділерге деген, яғни волонтерлерге деген үлкен уәж. Сондықтан да бұл үрдісті ары қарай жалғастырады. Енді волонтерлардың жұмысына үлкен рахмет. Оған қоса тағы айтып кететін жағдай, енді себеттерге келетін болсақ, бұл себеттердің арасында көбінесе көп азаматтар, енді халқымыздың өзі құндылықтары бар ғой, мына ынтымақтастық деген, жанашырлық деген құндылықтарымыз бар. Сондықтан да бұл құндылықтардың, халқымыздың құндылықтарына сүйене отырып, бізде мына меценаттарымыз Ақмола облысы бойынша бұнда көп қаражат жұмсаған болатын. Мына айтып кететін болсақ, Әсен Дулатұлы Гөрмозов өзіміздің Көкшетауымыздың бренді қанша себет жұмсады. Біздің бастауыш партия ұйымының төрағасы Құсайын Гүлмира Қыдырманқызы да атсалысты. Өзі де жаңағы белсенділерді сұрамай-ақ өзі жаңағы таратып жүрген. Міне осындай азаматтарымыз өте көп. Ол жұмысты айтпайтындар да бар, ішінара жаңағы өздері көмектесіп жүрген азаматтарымыз да бар. Сондықтан да барлықтарына осындай алғыс. Негізі халқымыздың ол ең бірінші құндылығы, яғни бір-біріне көмектесу, қолғабыс болу деген. Бірісіз қазақ біріңді өз, көрмесеңіз тің бәрі бос деп бекерде айтпаған Абай ағамыз. Осы карантин кезінде партияның облыстық филиалы тағы қандай жұмыстарға белсене араласып жүр? Қазіргі таңда міне осы жаңа көмектен бөлек біз мына комиссиялар құрылған болатын, яғни тауарлардың бағаларын тексеру, жаңадағы дәріханалардағы бағаларды тексеру, дүкендердегі бағаларды тексеру, оған мемлекеттік құзырлы органдар, содан соң полиция департаментінің қызметкерлері атсалысып, содан соң біздің партия мүшелері де атсалысып тексеріп жатыр. Неге десеңіздер, әрине айтып айтпай не керек, жаңағы енді жақсылығын айт, нұр отасын, жамандығын айт, құтығашысын дейді. Сондықтан да кейбір дүкендер, әрине кейбір азаматтарымыз бұл карантинда, бұл жаңадағы пандемияда азаматтарымыз енді бір дертке шалдығып жатқанда бағаларды көтеріп жатыр, өзінің пайдасын ойлап жатыр, нәпсін қуып жатыр. Міне осындайда әрине бұны тексеріп жүріп жатыр, күнде ара тексеріп жүріп жатыр. Қазір мына бас дәрігер Мусинаның өзінің қаулысы бар, сол қаулысы арқылы қазір дәріханалардың да бағалары тұрақталды. Содан соң тізімдер, яғни кейбір өкінішке орай дәрілердің жетіспеушілігі де бар, сол арқылы міне республикада шығып жатырмыз. Енді оған қоса біздің партия бақылау кеңесі бар, сол кеңесте жұмыс жасап жатыр. Оған қоса енді бақылау кеңесімен қатар жемқорлыққа қарсы іс-қимыл кеңесі де бар, соның мүшелері қазір атсалысып жұмыс жасап жатыр сол бағытта.
Жақсы, тамаша. Енді бүгінгі таңда Нұр Отан партиясының қоғамдық қабылдауы осы карантин кезінде жұмысты қалай ұйымдастырып отыр? Шыны керек, дұрыс айтасыз. Мына қазіргі карантин кезінде, мысалы, мына ковидтің өршуі кезінде азаматтармен тікелей кездесу мүмкіндік тумай жатыр, бірақ соның өзінде біз наурыздың басынан бастап бүкіл әлеуметтік желілерде, қазірдің өзінде де, бірақ наурыздың басынан бастап біз әлеуметтік желілерде ақпарат таратқан едік. Бүкіл жаңадағы күллі өзіңіздің өтініштеріңізді, арыздарыңызды әлеуметтік желі арқылы жіберуіңізге болады. Содан соң егов арқылы жіберуге болады, өзіміздің госкорпорация арқылы, мемлекет корпорация арқылы. Оған қоса өзімізде онлайн бізде WhatsApp желісілері бар, телефондары барлығы да жазылған. Сол арқылы немесе дағы телефон, жаңадағы аналоговый телефон, үйдегі домашний телефон арқылы, үй телефон арқылы звондап айтуыңызға болады. Ең басты талап бізде фидбэк дейді, яғни сіздермен қайта хабарласу үшін мекен жайыңызды немесе телефон номеріңізді салуыңызға өтініш қана. Өйткені заң бойынша анонимді жаңадағы өтініштер енді біз қабылдамаймыз, бұл заң бойынша, ал қалғандардың барлығын қабылдаймыз. Жаңадағы қазіргі таңда бұл өзекті сұрақ, неге десеңіз, 2019 біз салыстырып қарадық, 2019 жылы 6 айдың келіп түскен өтініштермен осы жылдың 20 жылдың 6 аймен салыстырғанда 3,5 есе өскен өтініштердің түсуі. Яғни егерде 2650 болатын болса, қазіргі таңда 9400-ге жуық өтініштер келіп түсті. Саралап қарайтын болсақ, оның 78% бұл әлеуметтік көмек бойынша сұрақтар. Жаңадағы біз біргеміз акциясы бойынша, науқаны бойынша жұмыс жасадық қойын, содан кейін әрине үрдіс пайда болды, жаңада сондай өтініштер келіп түсіп жатыр. Бірақ егерде әлеуметтік сұраныстарды, әлеуметтік көмектерді алып тастайтын болсақ, әрине бұл дәстүрлі түрде енді көбінесе сұрақ 6,8% бұл тұрғын үй шаруашылық, коммуналдық шаруашылық сұрақтар. Көбінесе жол салу, содан соң мына үйлердің жаңадағы қайта жөндеу бойынша сұрақтар өте көп түсіп жатыр. Егерде әлеуметтіктерді алып тастасақ деп отырмыз. Содан соң мына жер телімдерін беру бойынша үйдегі кезектерді жылжыту деген сұрақтар көп туындап жатыр. Жаңадағы міне, бірақ соның өзінде мына 9,5 мың түскен өтініштердің 75% оң шешімін тауып отыр. Қалған енді 25% бұл әрине біз тек қана ақпарат бере аламыз. Өйткені жаңа айтып өттім, менің жаңадағы тұрғын үйдегі кезекте тұрған орнымды алға қарай жылжытыңыз деген сұрақтар туындап жатыр. Бұл әрине болмайды олай. Бұл заңнама түрінде жасалып жатқан дүние, сондықтан да біз ол жерде тек қана ақпарат береміз. Өкінішке орай бұл заңсыз. Азамат Дулатұлы, бүгінде праймеризге дайындық жүріп жатыр, оның барысы жайлы айтып өтсеңіз, және де мақсаты туралы. Енді елімізде біздің Қазақстанымызда тұңғыш рет Нұр Отан партиясы праймериз өткізбек жатыр. Енді оның барлығы да 1 қаңтарда 2020 жылдан бастап жаңа заң қабылданған болатын. Жаңадағы бұл заңда әрине егерде бұрыннан бері мажоритарлық жаңадағы механизм жүйесі ретінде азаматтар сайланатын, депутаттыққа сайланатын болса, қазіргі таңда тікелей пропорционалды, яғни партиялар барып, жаңадағы сайлау кезінде партиялар бір-бірімен тайталасып, содан соң қанша балл жинайды, сонша депутаттық мандат алу мүмкіндігі бар. Міне осы 1 қаңтар 20 жылдан бастап іске асқан. Бұл заң жаңадағы енді біз өзі партия ішілік сайлау өткізу үшін праймериз. Бұл праймериз енді ең бастысы бүкіл дамыған елдерде жасалып жатқан праймериз. Өзіңізге белгілі, Америка құрама штаттарында, Ұлыбританияда праймериз деген дүние бұрыннан бар. Қазіргі таңда енді ең бірінші бізде Нұр Отан партиясы біздің мемлекетте осы праймериз өткізбек. Енді праймериздің басты қағидаты бұл мықты лидерлер, мықты партия деген, яғни праймериздің басты мақсаты осы депутаттық мәжіліс депутаты болмасын, басқа деңгейдегі мәслихат депутаттары болмасын, соларға жаңадағы көшбасшыларды партия ішінен өздері іріктеп алу. Яғни әр партия мүшесі егерде өзі белсенді болатын болса, біріншіден, екіншіден өзінің өңірінің мәселесін білетін болса, жаңадағы тек қана мәселені біле қоймай, оны шешу жолдарын білетін болса, ол праймеризға қатысып, жаңадағы өзінің кандидат ретінде депутаттыққа ұсынуы әбден мүмкін, жаңадағы қажет бізге ол. Неге десеңіз, бұндай белсенді азаматтарды біз өзімізге тартып, содан соң оның белсенділігін дәлелдеу үшін жаңадағы қасында жүрген білетін азаматтар, партия мүшелері дауыс береді бұл азаматқа. Көрдіңіз бе? Сонда ғана біз ол азаматтың күмәнсіз өте белсенді біріншіден, екіншіден халық арасында беделге ие, жаңадағы артында қара ісі жоқ азамат екенін біле тұра, оны депутаттық мәслихатқа тізімге енгізуімізге әбден мүмкін. Көрдіңіздер ме? Міне сол праймериздің басты мақсаты мына халқымыздың арамыздағы жүрген, қасымызда жүрген көшбасшыларды партиялық органдарға, депутаттыққа сайлау. Енді праймериздің қазіргі мына пандемияның өршуінің
арамызда енді жүріп жатқандықтан біз оны 3 күн өткізетін боламыз. Біріне 3 күн бойы жаңадағы оның көбінесе онлайн өтетін болады. Көрдіңіздер ме? Енді бұл да жаңашылдық біз үшін, сондықтан да бұның барлығында жұмыс ары қарай жалғасып жатыр. Өмір ары қарай жалғасып жатыр. Сондықтан да бұл праймеризді біз маусым басында елбасы ережесін бекітіп, енді жұмысын бастап жатырмыз. Әрине, тағы бір айтып кететін жайт, бұл праймериз демократияландыруда үлкен рөлін атқарады. Неге десеңіздер, мына көбінесе бұрыннан келе жатқан әр азамат өзі үшін дауыс беру, өзі үшін жаңадағы сайлау округіне барып, міне мен осындай азаматпын, маған дауыс беріңіздер десе дейтін болса, қазір оны егерде партия ішілік праймеризден өтетін болса, онда партия өзінің арқасына жауапкершілігін артып, міне осы азаматтар біздің атымыздан ала жатса депутаттық мандаттарды ие болады деп үгіт насихат жүргіземіз. Оған қатар праймеризді жүргізу үшін біз әр өңірде өзінің мәселелерін көтеріп, әр өңір бойынша мына даму бағдарламаларын жасадық. 5 жылға, яғни 2021 жылдан бастап 2025 жылға дейін өзінің өңірлік даму бағдарламаларын жасап, әр өңірдің өз мәселесін көтеруге тура жол жасап, жаңадағы енді бізде аудандық партия филиалдары үгіт насихат жүргізгенде, міне осы ауылдың осы мәселесі осылай шешілетін болады деп бекім айтуға болады. Жаңадағы праймериздің тағы да бір жақсы жағдайы, бұл жерде әр Нұр Отан партия мүшесі емес азаматтар, яғни егерде сіз партия мүшесі емессіз, бірақ осы өңірдің белсенді азаматысыз, жаңадағы осы өңірде беделге иесіз, ертең кәміл сенімдісіз, сіздерге осы партия мүшелері дауыс береді десеңіздер, сіздерде осы праймеризге қатысуыңызға болады. Бірақ тіркеу алдында сіздер партия мүшесі болуыңыз керек. Өйткені заңнама түрінде, заңның өзінде жаңадағы жазылған болатын, егерде партиялық тізім ұсынатын болса, онда әр тізімдегі азаматтар, егерде ала жатса депутаттық мандат ие болатын азаматтардың барлығы да партия мүшесі болу керек. Сонда міне осындай жағдай. Яғни қазірдің өзінде сіз партия мүшесі болмай тұра праймеризге қатысуыңызға әбден мүмкін. Жақсы, бүгінгі таңда оған өтінішті азаматтар өздері тапсырады ғой, оған қатысу үшін? Бұл тарапта әрине өздері де тапсыруға болады, көбінесе бастауыш партия ұйымдары сілтейтін болады. Қазіргі таңда бізде бастауыш партия ұйымдарынан бірнеше азаматтар, яғни біздің бастауыш партия төрағалары бізге телефон шалып, жаңадағы міне өзіміздің арамызда осындай азамат бар еді, оны біз жаңа депутаттық мандат, депутаттық аудан мәслихаты немесе облыс мәслихатына ұсынайын деп едік деген сұрақтар туындап жатыр. Неге десеңіздер, біле тұра, осы азаматтың белсенділігін біле тұра, бастауыш партия ұйымы жаңадағы өздері сайлау өткізіп, оны ары қарай жылжытуы мүмкін. Яғни осы азаматты біздің қатарымыздан, міне біздің ауданымыздан, немесе біздің ауылымыздан, немесе біздің жұмыс ұйымымыздан осы азамат депутаттыққа әбден дайын деген сұрақтар да туындап жатыр қазір. Қазір тізім жасақталып жатыр, Жоқ, тізім бізге 17 тамыздан бастап жасақталады. Қазір тек қана сұрақтар звондап жатыр. Жаңадағы өзіміздің колл-центр ашылған болатын. Өйткені өте көп сұрақтар праймериз бірінші рет өтіп жатқандықтан партия мүшелерінен көп сұрақтар туындап жатыр. Звондап, қалай өтуге болады? Мен осындай жаста болсам, немесе осындай ауданда тұрсам, осы ауылға қалай баруға болады деген сұрақтар туындап жатыр. Сондықтан да сол колл-центр бізде облыс бойынша қазіргі таңда мына шілденің айының ішінде 433 сұрақ келіп түсті. Енді сол 430 сұрақтың ішінде осындай сұрақтар туындап жатқанын айтып отырмын. Ал тізімдер әлі жасақталып жатқан жоқ. Тізімдер тек қана мына праймериздің басталуы ақпараттық, әлеуметтік желілерде немесе ақпарат құралдарына жариялағаннан кейін тізімдер жасақтала бастайды. Яғни сіз немесе басқа азамат келіп тізімін, жаңағыдай өзіміздің ішкі комитеттеріміз бар, жұмыс комитеттері, соларға келіп өзіміз тізімін жазып, құжаттарыңызды тапсырып. Енді заңнама түрінде әрине әр азамат қатысуға болады дегеннің өзінде заңымыз бар. Бұл заңда мәслихат депутаттығына 20 жастан асқан азаматтар ғана қатыса алады. Бұл заң түрінде. Жаңадағы артында жаңадағы сот шешімдері немесе қарекеттері болмайтын болса азаматтар ғана қабылданатын құжаттары. Азамат Болатұлы, жаңа ғана өзіңіз айтып кеттіңіз, аймақтағы жүйелі жұмысты ұйымдастыру үшін өзекті мәселелерді анықтау қажет. Сіздің ойыңызша біздің өңірімізде қандай мәселелер көтерілуі тиіс? Қысқаша жауап берсек, хабарымыз аяқталуға шақ қалған екен. Жақсы. Енді бұл жерде біздің Нұр Отан партиясы төрағасы, Ақмола облысы төрағасы Ермек Боранбайұлы Маржықпаев жуырда өзінің әрдайым жеке қабылдауларын өткізіп жатады. Бұл қабылдаулар арқылы да біз біле жатармыз. Қазіргі таңда Байбек Бауыржан Қыдырғалиұлы кездескен Зеренді ауданына келетін болсақ, бұл әрине пәтер мәселесі, көбінесе бюджеттік жұмыскерлерге пәтер мәселесі өте көп көтеріліп жатыр. Содан соң жер телімдері мәселелері әрине заңнама түрінде өзгертілмесе, мұндай сұрақтар өте көп ауыл шаруашылық жер телімдері бойынша. Содан соң тағы да бір үлкен мәселе, бұл әрине таза су тапшылығы.
Міне осындай үш қомақты мәселелер, бірақ оның болашақтағы біздің бағдарламаларымызда оның шешу жолдары барлығы да жазылған. Оны біз жариялаймыз, уақыты келгенде оның барлығын шешу жолдарын жариялап көрсетеміз. Азамат Дулатұлы, сұхбатыңызға рахмет. Халықтың партияға деген сенімі арта берсін дейміз, яғни жұмыстарыңыз табысты болсын. Рахмет. Қымбатты көрермен қауым, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Амандықпен жүздесейік. Жақындарымызға жанашыр болайық.